Tulgalar Dalizi ekspozisiyalık bölümüne hoş geldinizler. Tulgalar Dalizi ekspozisiyalık bölümünün basta maksatı tulgalar bineyesi men ulağatı sözler aqı ılttık ruhtu oyatu. Tulgalar bineyesinde en alğaş bineylengen ulu tulgamızın biri Ibıray Altınsarin. Ibıray Altınsarin asa körnekti ağartuşı, birtuar aqın, ulu pedagog, jäne de qoğam qayratkeri. Қазақ халқының тарихында есімі алтын әріппен жазылған халық жанашыры, әсіресе білім саласында көптеген еңбектерге жеткізген ұлы тұлға. Еліміздің өзге шетелдерінен ғылым, білім, техникадан артта қалғанын байқай отырып, орыс үлгісіндегі жаңадан мектептер ашы отырып, сонда бейіндік пәндерді оқытып, орыс алфавиті негізінде оқулықтар жазып, жаңа мамандарды даярлаған көптеген еңбектер атқарған ұлы тұлғамыз болып келеді. Осы Ibıray Altınsариннің тұлғалар дәлізінде өнер білім бәрі де оқу менен табылған атты сөзі жазылған болатын. Яғни осы сөзді аңғара отырып, барлық өнер мен білімнің негізгі түп қазығы оқу менен табылатын, және де оқу адамның өмірінде басты орын алатынын аңғара аламыз. Келесі бізде бейнеленген ұлы тұлға Шоқан Уәлиханов өзінің қысқа да ғұмырында көптеген елеулі еңбектер аттарған болатын. Қазақ халқынан шыққан ең алғашқы шығыстанушы, тарихшы, этнограф. Және де ол кісі өзінің 30 жылдық қана ғұмырында этнография, тарих, ғылым көптеген салаларда еңбектерін атқарған болатын. Ол кісі тек қана ғылымнан бөлек те бейнелеу өнерімен де, шығармашылықпен де айналысқан болатын. Мысал ретінде Қозы Көрпеш Баян Сұлу атты жырды қайтадан жазып алып, оны жарыққа шығарды, және де қырғыздардың жоғары жойылып бара жатқан шығармасы Манас жырында осы кісі жариялап, көне ескерткіштердің жаңғыруына серпін дем берген болатын. Ол кісінің сонымен қатар Жоңғария отчектары, қырғыздар туралы жазбалар, және де Сықкөл сапарының күнделіктері атты еңбектері бар. Тұлғалар дәлізінде дүниеде әділдік пен адалдықты ту еткен адамнан артық ешкім жоқ деген сөзінің өзі ол кісінің барлық еңбектерінің барлығы дәл осы қанатты сөзінің негізінде туған болатын. Ол кісі халқы үшін барлық игі істерді жасай алған нар тұлға. Демек біз тұлғалар бейнесінде дәл осы Шоқан Уәлихановтың көптеген сапарларымен байланыстыра, сабақтастыра отырып, Қазақстанның картасын алған болатынбыз. Яғни ол кісінің осынша сапарлары қазақ халқының жаңадан бір тарихына да, географиясына да үлкен үлес қосып өтті. Не нәрсе талаптансан табылады деп Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы өз сөзіне айтып өткен болатын. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының жаңа және де ескі әдебиеттің көпірі деп те атасақ та болады. Себебі ол кісінің бір жағына жыраулығы, бір жағынан ақындығы да танылған болатын. Ол кісі тек қана аңыз әңгімелермен қатар көптеген жыр жолдарын осы болашақ ұрпаққа өнеге ретінде қалдырған болатын. Ол кісінің аңыз әңгімелерінің көбісі негізінен жер суаттарына аталған, және де Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы ел арасында өте танымал тұлғалардың бірі болған болатын. Және де тұлғалар дәлізінде осы ұлы тұлғалардың жанында бізде QR-кодтар бейнеленген болатын. Дәл осы QR-кодтарды сканерлеу арқылы осы ұлы тұлғалардың өмірбаяны және де шығармашылығы немесе көптеген тың ақпараттарды біле аламыз. Біздің мектебіміздегі басты ой тұлғалар дәлізі арқылы оқушылардың және тек қана оқушылардың емес, сонымен қатар келген қонақтардың да түпкі ойына ұлттық рухтың дәмін сездіру. Сонымен қатар тұлғалар дәлізінен аңғаратын болсақ, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының бейнесінің жанында ол кісінің көптеген еңбектері бар. Осы еңбектерді бөлу арқылы оқушылар да, көптеген келген қонақтар да ол кісінің еңбектері жайлы көптеген ақпараттарды біле алады. Жалпы келетін болсақ, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлын мысал ретінде алатын болсақ, ол кісінің еңбектерін көптеген адамдар біле бермейді. Бірақ дегенмен де осы тұлғалар дәлізіндегі бейнеленген суреттер және де сөздер арқылы біз ол кісінің шығармашылығымен де өмірбаянымен де толық таныса аламыз. Тіл тазалығы дегеніміз ана тілдің сөзін басқа тілдің сөзімен жұбарламау. Ярас, алаштың арысы Ахмет Байтұрсынұлының өткен ғасырдың басында айтып кеткен осы сөзі әлі күнге дейін өзектігін жоғалтқан жоқ. Қазақтың ақыны, әдебиет зерттеуші ғалымы, түріктанушы, публицист, педагог, аудармашы, қоғам қайраткері, қазақ халқының 20-шы ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалыс жетекшісінің бірі мемлекет қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы бейнесі осы тұлғалар дәлізінде де бейнеленген. Яғни мектеп партасының осы жерде бейнеленуі кездейсоқтық емес. Гимназия қабырғасында оқушыларға, шәкірттерге және жалпы қонақтарға белгілі болатындай Ахмет Байтұрсын біз білетін ұлт ұстазы ретінде осы жерде бейнеленген. Яғни педагогиканы зерттеген, әдебиет тану ғылымының негізін салушы
ғалым реформатор Алаш Орда үкіметінің мүшесі болғаны белгілі. Тән көмілер көмілмес еткен ісін, ойлайтындар мен емес бір күнгісін, жұрттық баса ұқпасын жабықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін деп, елінің ертең үшін елеңдеп, сол кездегі солақай саясаттың құрбаны болған Алаштың қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы бейнеленген. Қазақтың мемлекеттік саяси және қоғам қайраткері, ұлт азаттық және Алаш партиясының жетекшісі, Алашорда автономиясының үкіметінің төрағасы, публицист, ғалым аудармашы Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан бейнеленгенін көріп тұрмыз. Оның жанындағы трибуна бұл символикалық түрде Алашорда үкіметінің көшбасшысы ретінде бейнеленді. Яғни келген адамдарға, оқушыларға, шәкірттерге және басқа да қонақтарға белгі беріп тұр. Бұл яғни Әлихан атамыздың Алаштың Алашорда үкіметін құрушы соның көсемі ретінде бейнеленген. Алаш ақтандықтарының ақиқатына тереңірек мән беріп, олардың ұлттық мүдде жолында күресіне рухтану бүгінгі ұрпақ үшін басты парыз деп санаймыз. Әлихан атап өткендей, алыспаған, жұлыспаған бостандық атына мінбейді, бұғаудан босамайды, ер құлдықтан, әйел күндіктен шықпайды, малына да басына да ие болмайды деп, бостандықты, еркіндікті қазақтың еркіндігін аңсап өткен. Ескі заманда Абылай кенесарылар қылыштың ұшымен, ақ найзаның ұшымен, білектің күшімен ғана бодандыққа қарсы күрескен болса, алаш арыстары, Әлихан сияқты бастаған алаш арыстары біліммен қаруланып, Алаш қайраткерлерін артынан ерте білді. Біздің кемшілігіміз әркім тарих арқалатқан жүкті белгілі жерге апармай, соңдағыларды тастап кететіндігі. Әлихан Бөкейхан атамыз айтқан тұтайын, біздің гимназия ұлттық бағытта болғандықтан, бұл тек қана тарих пәнінің бір бағдарламасы ретінде кітаптың ішінде ғана қалмай, осы қабырғада бейнеленіп және айқындап көрсетілген. Әлихан атамыз тұрған Алашорда үкіметі деген жазуы бар, мына трибунанда өзінде символикалық белгісі бар. Яғни Алашорда үкіметін құрушы, соның жетекшісі, лидері ретінде бұл бейне айқындап тұр. Алдарыңызда бейнеленген Міржақып Дулатұлы, аса көрнекті ағартушы, қоғам қайраткері, жазушы, жалынды көсемсөз шебері, либералды демократияшыл зиялылардың бірі. Алыстан Алаш десе аттанамын, қазақты қазақ десе мақтанамын, болғанда әкем қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын деп өзінің қазақ екендігін мақтан тұтып, сол кездегі өзекті боп тұрған қазақ ұғымын толыққанды пайдалану мәселесін көтерген. Яғни өзіңіздер алдарыңызды көрген бейнеленгендей, мұнда өзінің кітаптары «Оян қазақ», сол замандағы 20-шы ғасырдың басындағы қазақтарды «Оян қазақпен» оятып, рухтандырып, термелер «Бақытсыз Жамал» бірінші жазған романы толық бейнеленген. Кісі қайда оқыса да мақсұты білім үйреніп, асса халқына, қалса өзіне пайда келтіру деп өсиетті сөздер қалдырған. Мен біткен ойпаң жерге аласа ағаш, емеспін жемісі көп тамаша ағаш, қалғанша жарты жанған мен сенікі, пайдалан шаруаңа, жараса Алаш деп Алаш қайраткері ұрандатып, өзіне артына қалған мұра ретінде кітаптар қалдырып, рухты оятып, сол кездегі 20-шы ғасырдағы қазақ проблемасын көтеріп, сол кездегі солақай саясаттың құрбаны болып кете барды. Мағжан дәрісханасының жанында бейнеленген Мағжан Жұмабай бейнесі. Мағжан Жұмабай Алаш қозғалысының қайраткері, ақын, қазақ әдебиетінің жарқын жұлдызы. Біз білетін Мағжан лирик, сыршыл ақын, қазақ поэзиясының жарқын жұлдызы деп білсек, алғаш педагогик еңбектерін жазып қалдырған екінің бірі біле бермейді. Оның бастауыш мектеп, сауатты бол, 15 бөлімнен тұратын педагогика ғылымдары әлі күнге дейін өзектерін жоғалтқан жоқ. Сондықтан да болар дәрісхананың аты Мағжан дәрісханасы деп аталды. Алаш ақтандақтарының ақиқатына тереңірек мән беріп, оны олардың ұлттық мүдде жолында күресінен рухтану бүгінгі ұрпақ үшін басты парыз. Қазақтың қаны бір, жаны бір жолбасшысы мұғалім. Алты Алаштың баласы қосқанда қадірлі орын мұғалімдікі деп Мағжан Жұмабай сол кезде ұстаздарға үлкен дәрежелі сондай баға беріп кеткен екен. Бұл мұғалімдер бөлмесінің Мағжан дәрісханасы атануының өзіндік сыры бар. Мағжан Бекенұлы Жұмабаев қамшының сабындай қысқа ғана ғұмырында поэзияның биігіне самғап, қазақ әдебиетінде өзіндік қолтаңбасын қалдырған ақын. Ең бастысы ол
tıngış pedagogik okuluklar yazdı. Onun 1922 yılı yazılgan şarkı şıkkan pedagogik attı enbegi. Bugünkü günkü deyik pedagogikmen әдістеме ғылымына қосқан зор үлесі деп бағамдауға болады. Оны өздерің жақсы білесіздер. Бұл еңбек 15 бөлімнен тұратын болса, соның 14 бөлімін ірі-ірі бөлімдерге бөліп, Мағжан Жұмабаев мынау бала тәрбиесінде, ақыл тәрбиесіне, дене тәрбиесіне, мінез-құлық тәрбиесіне, сұлулық тәрбиесіне аса қатты көңіл бөледі. Сондықтан да бұл педагогикалық еңбегі бүгінгі таңда мектептегі мұғалімдерге, мұғалім болам деген студенттерге, тіпті ата-ананың өзіне де таптырмас аса бағалы құнды әдістемелік құрал деп есептеуімізге болады. Мағжан Жұмабаев өзінің еңбегінде не дейді? Ұлт тәрбиесі баяғыдан бері келе жатқан тақта жол болғандықтан әрбір тәрбиеші сөз жоқ ұлт тәрбиесімен айналысуы тиіс дейді. Олай болса, бүгінгі мынау жаһандану заманында балаға ұлттық тәрбие беруде ең бастысы осы Мағжанның педагогикасы әрбір мұғалімнің қолында жұмыс үстелінің үстінде тұратын құнды құрал деп есептеуіміз керек. Ендеше бұл мұғалімдер бөлмесінде біздің гимназияның мұғалімдері өздерінің сәл сабақтан бос уақыттарында, өздерінің ұстаздық еңбек жолдарында осы жерде жұмыстармен айналысады. Мұғалім болғаннан кейін ол мейлі жас мұғалім болсын, ол мейлі жан-жақтан толыққанды, толысқан ұзақ жылдардағы еңбек өтілі бар мұғалім болсын, ұстаздық еңбек жолында түрлі мәселе, яғни проблемалармен кездесіп қалуы мүмкін. Оның шешу жолында сәл келіп осы жерге отырған кезде оны әртүрлі проблеманы шешу жолында ең бастысы Мағжан Жұмабаевтың педагогика еңбегінде не деп айтады? Мен ұлттық тәрбие жағынан, ұлттық болмыс жағынан мен оны қалай шешемін? Осындай проблемада Мағжан не дейді екен деп қолына сол оқулықты алып ақтарып, соның шешімін осы оқулықтан тауып жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Яғни Мағжанның өзі айтқан әрбір тәрбиеші ұлт тәрбиесін беру керек дегенде, әрбір мәселе ұлттық тәрбие жағынан шешіліп жатса, әрине біздің дұрыс жолда жүргеніміз болар еді. Бұл мұғалімдер бөлмесі тек қана Мағжанның педагогикасына сүйеніп қана отырмайды. Бұл жерде гимназияның ұстаздарының шығармашылық еңбектері жинақталған. Әрбір мұғалім осы жерге келген кезде өзіне бір шығармашылық өрлеу болатындай, үнемі шығармашылықта болу керекін еске түсіретіндей кабинет деп айтуымызға болады. Себебі бұл жерде біздің мұғалімдеріміздің авторлық бағдарламалары жинақталып қойылған. Сонымен қатар талай мынау ғылыми оқушылар арасында ғылыми жоба жарыстары бар. Сол жоба жарыстарының қалалық деңгейден, республикалық деңгейден орын алып келіп жатқан шәкірттеріміз бар. Олар тәрбиелеп жатқан біздің ұстаздарымыз бар. Сол бал ғылыми жұмыстардың да үлгілері осы жерге қойылған. Әрбір пән мұғалімі авторлық бағдарлама жазамын десе де, ғылыми жұмыспен оқушымен айналысамын десе де, үлгісін осы жерден қарап, осы жерден өзіне керек сұрақтарға жауаптарын ала алады. Ендеше бұл педагогика атты оқулықпен ұштастырылған педагогикаға жол сілтейтін дәрісхана деп айтуымызға болады. Бала тәрбиесінің жақсы болуы тәрбиеленушіне деп тағы да Мағжан Жұмабаевтың сөзіне табан тірейтін болсақ, әрбір педагогтың бала тәрбиесіндегі немесе шығармашылықпен айналысудағы үлкен шығармашылық орны деп осы кабинет осы бағытта жабдықталған. Бұл басталдық тарих баспалдағы тарихымыздағы әр жылдарда болған ерекше оқиғалар, әр оқушы оны білу керек. Осы жерден көтерілгенде ары бері жүрген кезде олар тарихымен танысып, ерекше даталарды, ерекше білетін оқиғаларды көкейіне түйіп жүреді деп ойлаймыз. Мына жерде ғұн көсемі Еділ, яғни Аттила Тәңірқұттың өмір сүрген жылдары, ол кезінде Азия Еуропа кеңістігіне бірдей иелік еткен 400-453 жылдары. Оқушыларымыз осы жерден көтеріліп, олардың өмірімен ерекше ұмытпауға тиісті тұлғалармен танысады. Мына жерде түрік қағанаты құрылған 552 жылы. Бұл тарихи тестерде тағы да басқа кезде білуге тиісті жылнамалар.
Келесі Алтын Орда құрылды, ол 200 жылда өмір сүрді, 1269 жылы. Әр осы баспалдақпен көтерілген сайын, әр қайсындағы жылдарды қарап оқушылар түсініп, білет деп ойлаймыз. 1465 жылы біздің ұлы қазақ хандығының шаңырағы көтеріліп, уығы шаншылған Керей мен Жәнібек хан Тұңғыш Қозыбасы деген жерде Шу мен Талас өңірінде Тұңғыш қазақ хандығының құрғандығын осы жерден көріп оқушыларымыз біле алады. Келесі орыс отаршылдары қазақ жерінде әскери бекіністер сала бастады. 1714-1720 жылдар аралығында осы оқиғалар іске асты. Бермен қарай одан жүрсек 1723 және 27 жылдары қазақ тарихында ерекше орын алатын қазақ жоңғар шапқыншылығына тап болған Ақтабан шұбырынды Алқагөл сұлама деген атпен тарихқа енген жылдар осы жерден көріп біле аламыз. Қасіретті жылдар біздің тарихымыздағы. Одан кейін 1726 және 1730 жылдары, яғни 1726 жылы Ордабасыда жоңғар шапқыншылығына қарсы 300-дің басы қосылған ірі құрылтай өтті. Осы 1728 жылы Бұланты, 1730 жылы Аңырақай шайқасында қазақтар шешуші жеңіске қол жеткізіп, үлкен ел болып қалудың үлкен белесіне көтерілді. Әрмен қарай жалғастыра беретін болсақ, мына жерде міне Абылай Ақкезге көтеріліп, қазақтың Абылай ханы 1771 жылы хан болып сайланды. Сонымен қоса 1837-47 жылдары қазақтың соңғы ханы Кенесары хан орыс отаршылдарына қарсы 10 жыл бойы ат үстінде жүріп соғысты. 1905 жылы қандай оқиға болды десеңіз, Қарқаралының қоянды жәрмеңкесінде арнайы құзырет әзірленді. 14500 адам қол қойған петиция қазақтар саяси және сөз бостандығы, дін еркіндігі мен ағарту мәселелері жайынан патшаға батыл талаптар қойған 1905 жылы. Енді 1911 жылы қандай тарихи оқиға болды десек, оны да мына жерге жазып қойдық. Барлық сырттан ұлы алаш қайраткері қазақ елінің ұстабы аталатын жарғын әзірледі. Онда қазақ мемлекетінің құқықтық мемлекеттік негізі атанды. Бұл Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның жеті жарғысынан кейінгі қазақ елінің болашақ беталысын айқындаған маңызды құжат болды. Ол 1911 жылы қабылданды. 1916 жылы не болды десеңіз, Ресей патшасының тыл жұмысына қазақтардан адам алу жарлығына қарсы қазақ жерінде ұлт азаттық көтеріліс басталды. Ең үлкен ошағы Торғайда болды, Амангелді Иманов бастаған 50 мыңға дейін көтерілісші қатысты, Жетісуда Бекболат Әшекеев бастаған көтерілістер болды 16 жылғы. Сонымен қоса 1917 жылы осы оқиғалармен тұспа-тұс Алаш партиясы және Алаш Түркістан автономиясы құрылды. Қазақ халқы саяси рухани өрлеуге бет алды осы 17 жылдан бастап. 1920 жылы Алаш автономиясының территориялық негізінде Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасы құрылды. Орынбор Тұңғыш астанасы болып жарияланды 1920 жылы. Келесі жерден көретініміз 1936 жылы қандай оқиға болды десеңіз, Қазақстан Ресей құрамындағы автономиялық республикадан Қазақ кеңестік социалистік республикасы болып құрылды. Осыдан бастап Қазақстан дербес одақтас республикаларының біріне айналды 36 жылдан бастап. Енді мынау 1986 жылы атақты Алматыда ұлт саясатына қарсы 90 көтерілісі туындады. Бұл одақ көлемінде кеңестер одағының ыдырауына себепші болған көтерілістің толқулардың басы болды 86. Атақты біздің Алаш не 90 қайраткерлері Ербол, Сәбира, Қайрат деген я 90-шылар осы жерде қазақтың бостандығы үшін, егемендігі, тәуелсіздігі үшін осы жерде құрбан болды. Қазақстан тәуелсіздігі 1991 жылы 16 желтоқсанда жарияланды. Міне содан бастап осы еліміз бүгінде егемендік жолға түсіп 30 неше жылдан бері жақсы дамып келе жатыр. Осы тарихи шежірені, тарих баспалдағын қоюымыздағы себебіміз осы тарихымыз енді болашақта мәңгілік елге ұлассын деген идеологияменен осы тарихи даталарды арнайы қойдық. Мектеп дәлізінен балалардың ең көп өтетін жерінің бірі осы негізгі дәліз. Енді бір оқушы кем дегенде күніне 5-6 рет немесе онғанша рет өткетін болса, олардың көз тоқтатып ой жүгіртіп өтетін қабырғасының бірі міне дәл осы қабырға. 20-шы ғасырдағы қазақ елінің астаналары және алғашқы ұлттық басылымдардың картасы бұл. Байқасаңыздар, картаның 4 жалауша тұр. Орынбор, Қызылорда, Алматы, Астана деп. Міне осы жалауша тұрған орындар қазақ елінің алғашқы астаналары болған, астанасы болған жерлер. Ал әр бала өткенде неге біздің астанамыз мына Орынборда, бұл картаға кірмей тұр деген
сұрақпен ойланатыны сөзсіз. Сонда кезде біз оларға қазақ елдің алғашқы астанасы Орынбор болған 20-25 жылдар ол жерде қазақ елдің астана болған айтумен бірге тағы бір мезетте осы қазақ басылымдарының тарихында таныстырамыз. Мысалы қарасаңыздар бұл жерде Бірлік туы, Алаш газеті, Қазақ газеті, мынау Айқап журналы сияқты басылымдардың барлығы қазақ картасынан қазіргі қазақ елінің территориясынан тысқары шыққан басылымдар. Балаларға біз осы жерде кейде ашық дәріс өткіземіз, ашық сабақ өткіземіз, сонда сұрақ қоямыз. Неге осы басылымдар қазіргі қазақ территориясынан тысқары жерде жарық көрді? Қалай ойлайсыңдар деп. Осы арқылы біз балалардың сыни ойлауын дамыта келе қазақ елінің алғашқы территориясы қазіргі аумақтан да үлкен болғанын және осы территорияны қайтарып алуда, осы территорияға тәуелсіздік алуда біздің алаш арыстарының сіңірген еңбегінің шан теңіз болғанын түсіндіреміз. Сонымен бірге бір мезетте байқасаңыздар, міне қазақ басылымдарының ішінде бір шоғыры мынау шығыста шығып тұр. Іле өзені газеті, Сарыарқа газеті, Іле өзені газеті деген сияқты. Бұл басылымдарды көру арқылы бала ойланады, оқушы ойланады. Мына жерде де қазақ газеті шыққан екен ғой. Бұл жақта да бір қазақпен қатысы тарих бар екен ғой деп. Яғни біз кейбір қазақ қазіргі оқулықтарда көп атала бермейтін, атасалда қысқа ғана мәтінмен ақпараттық қана анықталатын жерге біз тоқтау беріп, соларға біршама тереңірек тарихпен таныстыруды көздедік. Осы картаның өзі баланы біздің алғашқы басылымдарымыз сонау жылдары шыққан екен, сонда қазақ зиялылары осы 20-ші ғасыр басында осындай ерліктер жасап, осындай жанқиярлық жасап, қазақ елін жерін қорғаған екен деген бір ұғымды осы карта арқылы түсіне алады. Сондықтан картаның Қазақстан 20-ші ғасыр басындағы қазақ елінің астаналары және алғашқы басылымдар картасының мәні, маңызы бұл ақпараттық қана емес, бұл жаңағы көкейде жүрген көбейді түртетін, соған сыни ойлауға қозғау салатын мәнінің зор болуымен де ерекше. Келесі экспозициялық бөлім Алаш кабинеті. 20-шы ғасырдың басында қазақ оқығандары қараңғыда қалған қазақтың баласының кеудесіне жарық нұрын сыйлап, езгіде жатқан жұрттың еңсесін тіктей білді. Қазақтың дәстүрлі ұғымындағы бай мәдениет жанашыры, руханият қамқоршысы және замандағы егістерге қолдау танытқан ұлт жоқшысы еді. Бұрынғы байлар қазақ мәдениетінің қалыптасуына, қазақтың ұлттық жазбасының қалыптасуына ерекше еңбек сіңірді. Мысалға, маман әулеті Қарағашта үлкен мектеп салдырды. Сол мектепте ұлтымыздың белгілі қайраткерлері Ілияс Жансүгірұлы, Біләл Сүлейұлы, Мейірман Ермектас білім алып, қазаққа ерекше қызмет етті. Ал Қаражан Үкібай қазақтың ұлт жазушысы Мұхтар Әуезов пен Жүсіпбек Аймауытұлына Абай журналын шығуына тікелей себепкер болса, Мұхамедхан Сейітқұлов алаш азаматтарымен етене араласып, оларға қамқоршы болып, түрмеде жатқан Міржақып Дулатұлы мен Шәкәрім Құдайберді ұлын түрмеден босатып, олардың алтын бастарын сыйлай білді. Ал жоғарыда көрсетілген алаш орда жазуы 1917 жылы 5-13 желтоқсан аралығында екінші жалпы қазақ съезі болып, сол қазақ съезінің шешімі бойынша алаш орда автономиясы құрылған болатын. Сол алаш орда автономиясының құрметіне бұл жерге алаш орда жазуы жазылған. Бұл суреттерде көрсетілгендей, бүгінгі байлармен бұл суретте көрсетілгендей оқушыларымызға бүгінгі байлармен бұрынғы байлардың айырмасы, олардың ортақ байланысы қандай екендігін ұғындыру еді. Суретте бейнеленген қазақ байлары алаш орда автономиясының құрылуына, оның экономикалық, рухани, материалдық шығындарын өтеуге, оларға әрқашан көмекші болуға себепкер болған осы азаматтар еді. Қазақ байларының қолдауының арқасында 20-шы ғасырдың басында қазақ оқығандары тұңғыш депутат атанды. Қазақ оқығандары алғашқы рет ұлттық саяси партия құрды.
Қазақ оқығандары тұңғыш қазақ тіліндегі оқулықтар жазды. Қазақ оқығандары ұлт баспасөзін қалыптастырды. Ұлт театрын дүниеге әкелді. Алғашқы роман пьесаны жазды. Қазақтың оқығандары Абырай Алтынсариннен басталған қазақ оқулықтары Ахмет Байтұрсынұлының оқу құралы, әліппе, баяншы, тіл құралдарымен жалғасын тапса, Кәрім Жәленұлы, Сұлтанбек Қожанұлы, Міржақып Дулатұлы, есеп құралы, қирағат кітабы, оқу құралы, есептану жобасы сынды оқулықтар жазды. Ал Абдулла Байтасұлы балаларға арнап, жануарлар туралы әңгімелер, күн қотанының құрылысы, физикалық жағрапияны жазса, Мағжан Жұмабайұлы жамбыр дегеніміз не? Ал енді ұстаздарға арнап, педагогика еңбегін жазған болатын. Сондай-ақ Халел Досмұхамедұлы өзі медицина саласын бітірсе де, қазақтың тарихын, қазақ тілін жазуға, ұлттық баспасөзді қалыптастыруға тікелей себепкер болды. Оның қазақ-қырғыз тіліндегі сингармонизм заңы туралы еңбегі және де табиғаттану, жануарлар денеміздегі түзілуімен жұмыс қылуы туралы әңгімелер сынды еңбектері әлі күнге шейін өзекті. Осы алаш азаматтарының қолдауымен олардың алғашқы еңбектерін жазуының нәтижесінде дүниеге Елдес Омарұлының физика, Қаныш Сәтбайдың алгебра, Файзолла Ғалымжанұлының геология, Қошкеке Менгерұлының қазақ тарихы, Жұмағали Тілеуұлының гигиена, Иса Тоқтыбайдың бастауыш география, жағрафия, Түркістан, Назипа Құлжанованың мектептен бұрынғы тәрбие, Жүсіпбек Аймауытұлының психология, тәрбие жетекшісі сынды еңбектері жарық көрсе, кешегі бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, Қазақтың батыр қызы атанған Мәншүк Мәмбеттің әкесі Ахмет Мәмбетұлы өсімдіктер мен һәм олардың өмірлері жердің үскі қабаты адам тегі туралы еңбектер жазып қалдырса, Телжан Шонанұлы шала сауатты ересектер үшін оқу құралы орысқа қазақ тілін үйреткіш құралдарын жазып қалдырды. Бұл азаматтардың оқулық жазуындағы негізгі себебі Әлихан Бөкейханұлының әр ұрпақ өзіне артылған жүкті жетер жеріне дейін жеткізгені дұрыс. Әйтпесе кейінгі ұрпаққа аса көп жүк қалдырып кетеміз. Кейінгі ұрпақ не қарғыз, не алғыз арқалайтын алдымызда зор шарттар тұр деген сөзі еді. Осы азаматтар оқулық жазу арқылы қазақ баласын дүние танымын кеңейтуге, оның рухани кемелденуіне және де болашағын жарқын болуына тікелей себепкер болған еді. Біз оқушыларымызға осы тұлғаларды жеке-жеке түсіндіріп, осы азаматтар секілді тұлға болуға, талпынуға, өзінің ішкі мәдениетін қалыптастыруға тікелей себепкер бола аламыз. Оқушылар осы тұлғаларды тану арқылы әлем тұлғаларымен салыстыра отырып, қазақтың саяси элитасын танып, оларды өздерінің ғұмыр жолында, алаш жолында әрқашан шамшыра кетіп ала алады. Тұлғалар дәлізі дәл осы жерден өткен әрбір білім алушының, жас жеткіншектің, алаш қайраткерлерінің жүріп өткен жолын, айтқан нақыл сөздерін көзге ілмей кетуі мүмкін емес. Осы жерден өткен 10-20 оқушының жоқ дегенде кемінде біреуі тоқтала қалып, осы бір сөзді оқып санасына түйер айдан анық. Мысалы, Ғұмар Қарашұлы: «Біз тілімізді қаншалық сақтасақ, ұлтымызды да сонша сақтаған боламыз». Тілдің қадірін дәл осы бір сөйлем жолы арқылы білім алушының санасына қаншалықты сіңіре алды десеңізші. Сонымен қатар Барлыбек Сыртанұлы: «Қазақ елі көне ұлттардың бірі. Оның тарихының тамыры тереңге жайылған. Жеке ел болып өмір сүрді, елін, жерін қорғады». Міне, күнделікті сабақта, тарих сабағында, әдебиетте айтылып жүрген тарихи шығармалардың ішіндегі дәл осы бейнелерді осы бір жолдардан ақ, қанат сөздерден ақ түсінуге болады. Шәкәрім Құдайбердіұлының: «Құр білген керек емес, білгенді іс қылған керек». Міне, бұл нағыз қазіргі тілмен айтқанда жастарға мотивация. Тек біліп қана қалу қажет емес, сол білгеніңді кәдеге жарату. Міне, ұрпақтың болашағы үшін кәдеге жарар осындай қанатты сөздердің
болуы ұрпақ санасына жаңғырту әкелері анық. Ал Жүсіпбек Аймауытұлының әдебиет ұлттың жаны, ұлттық сана, тағдыр, жан жүйесі, көркем өнердің басты тақырыбы. Міне, қаншалықты ашып көрсетіп тұр десеңізші. Әдебиет ұлттың жаны, оның ішінде ұлттық сана, тағдыр, жан жүйесі, барлығы осы көркем өнердің басты тақырыбы деп тоқталып отыр. Жүсіпбек Аймауытұлының баршаңызға белгілі психология тақырыбындағы елеулі шығармасы бар. Сол шығарманың ішіндегі ең түп негіз болатын оқушының түп санасына жететіндей деңгейде алынған осы бір қанат сөздердің орны зор. Сонымен қатар Сұлтанмахмұт Торайғырұлының оқу білім көркеймек елге егіп пайдасын, ер жетіліп көркеймек өнер қанат жайғасын. Дәл осы бір жолдар арқылы білім алушы өзінің алдындағы алған білімін, түйген тәлімін жоғарғы оқу орнында жалғастырып, кейінгі өзінің қазақтың жанына, қазақтың келешегіне жаратарын түйсе хақ. Сұлтанмахмұт Торайғырұлының шәкірт ойы өлеңінде қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың көгіне күн болмағанда кім болам, мұздаған елдің жүрегін жылытуға мен кірермін деген өлең жолдарымен өз ойымды түйіндегім келеді. Әрбір ұрпақ білімді болуға, білімнің көгіне шығуға тиіс. Біздің мектебіміздің қабырғаларында тұрған әрбір азамат, әрбір ұлтқа еңбегі сіңірген, ұлт үшін, қазақ үшін, халық үшін, жер үшін, ел үшін маңдай терін төккен, осы елге, халыққа қызмет еткен, біздің жалпы шекарамызға болсын, дүниетанымымызға болсын, білімімізге, ғылымымызға болсын, үлкен еңбек сіңірген азаматтарымыз, біздің ағаларымыз, бабаларымыз, солардың бірі бүкіл түркі әлемінің тарихи тұлғасына айналған бір туар азамат Мұстафа Шоқай. Мұстафа Шоқай біздің есімізге, санамызға Мұстафа Шоқайды ойлаған кезде бірден Түркістан автономиясы және шет елде жүрсе де, қай жердің қай түкпірінде жүрсе де, ұлтын, халқын, жерін, қазағын бостандығы үшін аянбай еңбек еткен тұлға. Түркістан автономиясы құрылған кезде, сол кезде басшылықта болған және сол Түркістан автономиясының ары қарай өркен жайып кетуіне, одан кең көлемде үлкен еліміздің болашағы жарқын болу жолында үлкен қызмет етті. Дегенмен Түркістан автономиясының ғұмыры ұзақ болмай, ол тараған кезде бұл кісі кеңес үкіметінің қудалауына түсіп, шетелдерге қашып, сол жақта жүріп, біздің ұлттың мүддесін ойлады. Францияда, Франция астанасы Парижде қанша 20 жылдан аса уақыт ғұмыр кешсе де, сол жақта езгіде жатқан елдің, кеңестің кертартпа саясатының кесапатын сол жақтағы үлкен мінбелерде айтты, жазды, Яш Түркістан газетін шығарды. Және сол еуропалық елге біздің қазақтың сондай езгіде екенін, отарлауда екенін аянбай жазды. Және ұлттың мүддесі жөнінде біздің өзінің ұлтының, халқының, қазағының болашағы жайында өте үлкен еңбектер қалдырған бір туар азамат Мұстафа Шоқай. Ары қарай жалғастырсақ, біздің Әлімхан Әбеуұлы Ермек кешегі алаш арыстары, алаш азаматтары, осы елдің, халықтың болашағы негізінде үлкен қызмет еткен тұлғалар. Әлімхан Әбеуұлы Ахмет Байтұрсыновпен бірге біздің шекарамыздың нақты шегеленіп, Ленинмен бірге 5 сағат әңгімелесіп, біздің шекарамыздың жобасын келтіріп, келісіп, шекарамызды нақтылап кеткен. Біздің кешегі шекарамызды, сыздық шекарамызды шегендедік деген дүниелердің бәрі өте жылдан болғанымен, бұл кісілердің ықпалы өте зор. Сол заманда, сол кезде қазақтың ұлттың ұлт болып, осыншама еліміздің, жеріміздің кең болып, шекарамыздың нақты қазығы қағылып,
кетуіне үлкен ықпал еткен, сол жолда үлкен еңбек еткен, алаш арыстарымен бірге ұлтқа, елге қызмет еткен кісілердің бірі Әлімхан Әуейұлы Ермек. Бұл кісі ғылым жолында, білім жолында үлкен қызмет еткен, қастарына қойып қойған суреттерінің өзі осы тұрған тұлғалардың өмірімен тығыз байланысты. Бұл кісі алғашқы үлкен ғалым, математик Әлімхан Әбейұлы Ермек. Аз біздің Мұстафа Шоқайымыз болсын, Әлімхан Әбейұлы болсын, және мына жақта да ұлтқа, халыққа, қазаққа өте үлкен еңбек сіңірген тұлғаларымыз бар. Смағұл Сәдуақасұлы не бары 33 жыл ғана өмір сүрген, бірақ сол 33 жылдың ішінде біздің ұлтымызға, елімізге деген соншалықты махаббатпенен жасаған еңбектерінің арқасында қазір ұрпақтың санасына, ұрпаққа үлгі болатындай тұлғалар біздің есімізде қалды. Мысалы, Смағұл Сәдуақасұлы дұрыстап білім алу үшін дұрыстап еңбек ету керек. Еңбексіз білім қонбайды, еңбек, білім, бұл екеуі ағайынды бала дейді. Осы тұлғаларымыздың сөздері осы біздің ғимаратымызда, осы мектебімізде оқып жатқан әрбір оқушыға санасынан орын алса екен деп деген ниетте жасалған дүниелер. Әрмен қарай да міне Көшке Кемеңгерұлы, бұл кісілер бір дәуірде, бір заманда бірге ғұмыр кешті, бірге еңбек етті. Осы кісілердің алаш арыстарының елге, халыққа сіңірген еңбектерінің зор екендігін осы ұлттың, ұрпақтың санасына сіңдіру біздің басты мақсатымыз және міндетіміз. 20-шы ғасыр адамзат тарихы үшін, түйеден қазақ халқы үшін өте бір ауыр кезеңдерден тұрады. Яғни біз ұлт ретінде бар боламыз ба, жоқ боламыз ба? Ертең біз өзімізді қай тұрғыдан, қай биіктен көрсетеміз деген ауыр сұрақ астында тұрды біздің ұлтымыз. Осы кезеңде тарих сахнасына біздің тарихымыздың ең бір жарқын бейнесі ретінде алаш деген кезең орын алары сөзсіз. Осы кезеңде алаш үкіметінің құрылуы, яғни қазақ мемлекеттілігін сақтау. Ол үшін бұл кісілер біреу заңгер болса, біреуі тарихшы болса, біреуі дәрігер болса, біз сол салада қалдық деп ойламайды. Кез келгені өздері қазақтың кеңістігінде бос тұрған жерге барып, кірпіш болып қалануға жұмыс жасайды. Сондай тұлғалардың бірі Жаһанжа Досмұхамбетұлы. Яғни Жаһанжа Досмұхамбетұлы. Бұл кісі алаш қозғалысының батыс бөлімшесінің төрағасы болды. Заңгер ретінде қазақтың құқығы тапталып жатқан азаматтардың құқығын қорғау жолында жұмыс жолын бастаған азамат, кейінінде тұтас ұлттың құқығын, тұтас ұлттың ел болу жолындағы құқығын қамтамасыз еткен тұлғалардың бірі. Ол сөздің оңы мен терісіне, өңі мен астарына айрықша мән беріп, мағыналы етіп сөйле, сөз үйренуден жиренбе, көп біліп аз сөйле, аз біліп көп сөйлеме, сөйлегенде әрбір сөздің нысанаға дәл тиісін дейді. Яғни кез келген нәрседе сөздің маңызын жоғары орынға қояды. Неге? Себебі бұл кісі заңгер ретінде өзіңнің қақыңды, құқыңды қалай қорғау керектігін көп біліп, аз сөйлеу мәселесін осы кісі біздің балаларымыздың санасына осылай сіңіреді. Біз бұл жерде бір нәрсені айта кеткеніміз жөн, біз бұл кісілерді тектен тек қабырғаға суретке қойған жоқпыз. Себебі бұл кісілердің барлығы тарих оқулығында болсын, әдебиет оқулығында болсын тұр. Ал бүгін неге қайтадан оны қабырғаға жандандырдық деген кезде, баланың санасында тек қана кітапта ғана тұлға қалмай, мысалы біздің қазіргі балалардың санасында көбінде, мысалы тірісі болсын, өлі қазақтың зиялысы болсын, барлығын бар адамдар деп ойламайды. Тарихта өтіп кеткен әйтеуір белгісіз ерліктер жасаған ер төстік сияқты елестетеді де. Ал мына қабырғаға тұрудағы мақсат бұл кісілер, балалар бір сәт осы кісілердің алдына келіп рухани сұхбаттастық, рухани сабақтастық ұстайды. Визуалды түрде қабылдайды деген сөз. Мысалы, бүгінгі баланың қолында телефон бар. Сол телефон арқылы, мына QR код арқылы бұл осы кісілермен бір сәт өмірімен таныса, екінші бір сәт осы кісілер сияқты мәдениетпен, мәдениетті соншалықты бір керемет өзін ұстауға тырысады деген сөз. Киінуде болсын, сөз сөйлеуде болсын. Екінші бір тұлғамыз Халел Досмұхамбетұлы. Бұл кісі негізгі мамандығы дәрігер. Бірақ дәрігерлікпен ғана тоқтамайды. Сонымен қоса түркітанушы болады,
Kazak tıl biliminde, əsiresi fonologiyasının fonetikasına erikşe eñbek siñirgen tulgalardıñ biri retinde qarastıruımız kerek. Oğısı mädiniyettiñ negizi bilim, bilim men tıl arqılı, bilimge tıl arqılı jetet deydi. Bilimde jurttardıñ tili bay boladı. Qarap otursañız tağı da tıl meselesi aldımızdan şıktı. Jahanşada tıl meselesin qozğap jatır, mına kişide tıl meselesin qozğap jatır. Yağni ult bolıp, uyusuwdıñ, memleket bolıp, alğa qaray qadam basuwdıñ eñ negizgi özegi tıl meselesi. Yağni Halil Dosmuhammedov da osı därigermin dep qana qoymay tıl meselesimen aylansadı. Üçüncü bir tulğamız Muhammedjan Tınışbayulu. Muhammedjan Tınışbayulu. Muhammedjan Tınışbayulu bilesizdir, tarihşi qalım, sonmen qosa temir jol salasında injener bolsa. Yani Kazakhtan çıkan tonguş temir jol injener dep aytsak boladı. Kazak halkının her bir ruhunun genealogiyasını aldın ala zerttemey, sondayaq onun kay kezde kimmen kaktıgısqanın anıqtap almay, Kazak halkının tarihi tağdırının jalpı bitimin elestetu mümkün emes deydi. Bul endi temir jol mamanı retinde emes, tarihşi mamanı retindegi sözün osı biz kabırgağa İldik, ondağı maqsat Muhammedjan Tınışbayulu men jay gana tanısıp koymay, bu kişinin tarihçilik kırında, temir jolşılık kırında ayşıqtıñ maqsatında. Odan keyinki bir ülken jäne tulğası, kürdel tulğalardıñ biri alaştıñ kuruğa atsalısqan Rayımjan Märsegulu. Rayımjan Märsegulunıñ ölgen jılı turalı galımdar arasında äli bir toqtamğa kelgen naqtı pikir joq. Sebebi bu kişinin bir top kalımdar Kulja türmesinde öldürüldü dese, endi bir top Semey türmesinde dep karastırat. Bu kişinin ayrıqşa aytatın bir erekşe kasiyeti var. Bul osı Kazakstan toprağındağı alaş ideyasın 20-sı yıllardağı Kazak'tın basına nöbet kele bastağın kezde arğı betken. Yani Kıtay asıp, Kıtaydağı Kazaklardı da osı alaş ideyasının aynalasında toptay bilgen tulgalardıñ bir retinde karauımız kerek biz. 1937 yılı bu kişi Halıq jawı degen atpen, yani Stalin'nin sola Kıtay'a ötüp ketken alaş kayratkerlerine tor jayuun sol jaqqa kolga tüstü, bırak ölgen jılı naqtı belgisiz. Bu kişi aytadı, kay halıq bolsa da Kazakstan artık tuğan joq dep aytadı. Kazaktan artık bolatın bolsa deydi, ol tek kana öner bilimi men gana artık boluu mümkün deydi. Sondan biz karap otursañızdar, bu kişilerdiñ bastı bala bizdiñ bugünkü pedagogikalık tırgıdan da, bilim tırgısından da bilimdi bastarın koyup kelip jatır. Al bilim nemen körünedi? Tıl arkılı körünedi. Osı tıl meselesi bu kişilerdiñ de alında turgan mañızdı meselelerdiñ biri. Odan keyinki ülken tulğamız Kazak edebiyetin älemdik beleske kötürgen Muhtar Äwezov. Biz osı urpaktar sabaktastığında Abay, Muhtar, Kayım, Erbol сабақтастық арқылы біз мына мәжіліс залын осы Мұхтар мәжіліс залы деп атадық. Себебі қазақ әдебиеті деген кезде, қазақ мәдениеті деген кезде әлем алдында посткеңес кезеңде осы Мұхтар Әуезовтің атымен тығыз байланысты болды. Бұлсы тағы да ел мен елді, ұлт пен ұлтты, халық пен халық теңестіретін нәрсе білім екендігін көрсетеді. Бұлсының қазақ әдебиетіне, қазақ мәдениетіне ерекше үлес қосқан екі үлкен дүниесін айтуға болады. Ол бірі қазақ әдебиетін әлемдік деңгейге көтерсе, енді бірі қазақ әдебиетінің тарихын. Және түркітілдес халықтардың ішінен шыққан ақын жазушыларды да қанатының астына алып, соларды да сол кезеңдегі үлкен сыйлықтарға алуына себеп болып отырды. Бұлсы 1918 жылы Жүсіпбек Аймауытовпен бірге Абай журналын шығаруға атсалысады. Одан кейін кезеңдерде өмірде Ташкентте жүрген кездерде жаңа Жаханша Досмұхамедтер барлығы бірлікте талап деген әдеби ұйым құрады. Сонда қазақ әдебиет, қазақ тарихы туралы пікірлер алмасады. Одан кейінгі 30-шы жылдардағы үлкен қиын кезеңдер бұлсының өмірінде соқпай өтпейді. Сол кезеңде кейбір саяси тактика арқылы пікірін өзгертеді. Сол арқылы жалғанбай қалған, үзіліп қалады ау деп қорыққан алаш идеясын енді Абай жол арқылы әлемдік деңгейге қазақ мәдениетін, қазақтың тұтас өмірін 19-шы ғасырдағы қазақ өмірін Абай айналасы арқылы алаштың арман мұратын тіктеген тұлға ретінде қарауымыз керек. Көріп отырсыздар, бұл кісілердің өмір баяны, өмір жолы бір-бірімен тығыз байланыста. Жаханша болсын, Халел болсын, Muhammedjan Tınışbayulu болсын, Rayımjan Märsegulu болсын, Muhtar Omarханұлы Әуезов болсын, бұның барлығы алаш концепциясындағы, яғни
Kazak halkın kaytsek aman saktaymız, Kazak memleketliğin ırgesin kalay bekem deyimiz, Kazak medeniyetin elimge kalay alıp çıkamız, Kazak'tın önün yani taptalgan arı, kukuğu taptalgan halkta kalay kötüremiz degen meselelerde biz osu kabırga arkılı balalar sezinse, alaş ruhmen terbiyelense, tek gana kitapta kalmay балалардын психологиясы осы қабырға арқылда бір сәт рухани байланысқа түссе деген мақсатта бұл кісілерді біз қабырғада бейнеледік. Бұл да ұлттық мектеп құрудағы негізгі әдістердің бірі деп айтуға болады. Біз осы үлкен мәжіліс залын Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің атына беріп отырмыз. Себебі мына жақтан Абай Шәкәрім жалғасып кеп осы Әуезовке тіреледі. Себеп Әуезов біздің қазақтың ұлы жазушысы, Абай жолымен ақ бүгісінің ұлы жазушы екендігін күллі әлем біледі. Алғаш оғысы дауыл атты тұңғыш шығармасын жазған. Мына жерде осы ұлт руханиятының ұжданы деген осы тақтада Әуезовпен бірге замандас болған алаш қайраткерлері, оғысының жазған еңбектері, сол туралы оқушылар, келушілер мағлұмат алып, Әуезовтің кітаптарын қолымен ұстап, әңгімелерімен танысып, ол кісінің ұлт руханиятына қосқан үлесімен осы тақта арқылы танысылады. Енді бұл мәжіліс залының ерекшелігі кілең қазақтың тұңғыш дарымына жоғарыға салғанбыз. Қарасаңыздар, міне қазақтың тұңғыш тіл ғылымының негізін салған ғалым, әдебиет танытқышты тіл құралды жазған Ахмет Байтұрсынұлы. Ахмет Байтұрсынұлының керемет сөзі бар ғой. Тән көмілер көмілмес еткенісім, ойлайтындар мен емес бүргінгісін, жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын, жұрт бүгіншіл менікі ертең үшін деген. Қазақтың ұлы ғалымы, ұлт ұстазы, мына жақта қазақтың тұңғыш ғарышкері, тәуелсіздік алғаннан кейін ғарышқа ұшқан Тоқтар Әубәкіров жайлы оқушыларымыз мағлұмат алады. Алдыңа мақсат қойсаң, өмір бойы адаспай өтесің деген Тоқтар Әубәкіровтің ерекше сөзін жазып қойдық. Мына жақта екінші қатарды қарасаңыз, осы кеңес өкіметі кезінде ұлы деген атын бағанағыдай еп, оп, ин, үш болып атқан кезде, осы Бауыржан Момышұлы деген өзінің фамилиясын ешқандай өзгертпей қалған қазақтың бірі, қазақтың ұлттық батыры деп айтуға болады. Бұл кісіні Бауыржан Момышұлын қойып қойдық. Ұшқан ұя деген керемет кітабы бар, әскери еңбектері бар, білесіздер. Ұлттық рух ұлы адамның және тұтастай алғанда ұлттың да асыл қасиеті деген сөзін арнайы жазып қойдық. Оның ар жағында осы мектебіміздің атын алған Абай танушы, Шәкәрім танушы, Алаш танушы ғалым Қайым Мұхамедханұлы, ол кісінің суретін қойып ерекше сөзін жаздық. Қайым Мұхамедхановтың керемет сөзі бар. Бақыт дегеніміз ол еркіндік, адал сөйлеу және ештеңеден қаймықпай өмір сүру деген. Міне осы нағыз адамға керегі деп жазған сөзі бар. Мына жақта қазақтың ұлы ғалымдарының бірі Әлкей Марғұлан, қазына халықта ғылымның басты мақсаты сол қазынаны халықтың өзіне қайтару деген ерекше сөзін жазып қойдық. Мына жақта осы мәжіліс залының атын алған Мұхтар Омарханұлы Әуезов, қарасаңыздар, қайсының болсын өнуіне үш шарт бар. Ең әуелі ниет керек, одан соң күш керек, одан соң тәртіп керек деген. Осы жұмыс жасап жүйелі нәтижеге жетудің жолын көрсетіп берген ұлы жазушымыз. Оның ар жағындағы қазақтың ұлы ғалымдары Қаныш Сатпаев, бұл да осы мәжіліс залының сәнін кіргізіп тұрған ұлы тұлғаларымыздың бірі. Осы жерде біздің мектепішілік іс-шаралар, әртүрлі концерттер, жиындар жас ұрпақтарды патриоттыққа, елжандылыққа, оқу білім процесіне баулайтын іс-шаралар үнемі жүріп тұрады. Ұрпақ тәрбиелеуде баланы анық болашаққа бағыттауда музейдің атқаратын орны ерекше. Өйткені бүгінгі бала үшін визуалды ақпарат алу, өзі оқып білген қандай да бір кезең туралы, тарих туралы, дәуір туралы, немесе белгілі бір тұлға туралы нақты материалдық дүние арқылы танысу оның санасына үлкен мүмкіндік туғызады. Сол кезеңде, сол тарихты, сол дәуірді анық-қанық білуіне жол ашады. Міне осы бағытта Қайым Мұхамедханұлы атындағы нөмірі 90-шы гимназияда ашылған Қайым мұражайының орны айрықша.
Жалпы Астана мектептеринде тутас Астананын 100ге жок мектебин алып карайтын болсак, музей бар мектептер мүлдем саусакпен санарлык 10га жетпейтин гана мектеп бар. Осы музей бар мектептердин ичинде маңдай алдысы осы Кайым мұражайы деп айтуға болады. Кайым мұражайының нақты экспонаттары көзі түрі кезінде Кайым тұтынған заттар мен, Кайым істеткен бұйымдар мен, Кайым қол қойған қолжазбалар мен, Кайымның көз майы сіңген, көз майы тамған, көз майын сарп еткен осындай қолжазбалардан тұрады. Сондықтан Кайым мұражайының балаларды тәрбиелеудегі орны ала бөтен. Қандай да бір тұлға туралы сөз болғанда ең әуелі оның өскен ортасы, өнген жері туралы сөз болмау мүмкін емес. Сондықтан Кайым тұлғасы туралы сөз айтқанда да біз әуелі ол Кайымның туған жеріне қатысты атап өтеміз. Кайым жалпы алаш меценаты, алаш жолын қуған, алаш жолында өзінің байлығын, күшін соған жұмсаған Мұхаметхан Сейітқұл отбасында дүниеге келген. Мұхаметхан Сейітқұлдың өзі мынау 17-ші жылы, 19-шы жылдары Семейде шығып тұрған Абай журналы, Сарыарқа газеттеріне, яғни алаш басылымдарына демеуші болған меценат болған үлкен былай айтқанда бай, бірақ байлығын жұрттың пайдасы үшін қызмет істеген жан. Одан бөлек тағы бұл Мұхаметхан Сейітқұлы өзінің үйін алаш пайдасына берген, алашқа кеңсе ретінде пайдалануға берген сондай бір жаны жомарт жан еді. Ұлтшыл, ұлтқа арнаған жан еді. Міне осындай отбасында 1916 жылы Кайым Мұхаметханұлы дүниеге келді. Бұның өзінен біраз тарих тұғамыз, осыдан 100 жыл бұрынғы Кайым туған үй. Фото түсіндірмеде Кайым Мұхаметханұлының айтады, менің туған үйімнің қалдығы деп. Одан кейін міне 30-шы жылдар басындағы жас Кайымның, бозбала Кайымның әлі 16-17 жастағы Кайымның суреттері берілген. Мынау көне Алаш қаласының орны, жұрты. Яғни осы үй арқылы, осы үйдегі фото суреттер, экспонаттар арқылы біз Кайымның қандай ортада дүниеге келгенін, қандай өнеге алғандығын танып білеміз. Яғни Кайым Мұхаметхан алаш жол болатын болса, алаш жолын қуған болатын болса, оның өзі де осындай тектен, осындай әкешеден көрген өнегесі тәрбиесінен тікелей қатысты. 1940 жылы түсірілген мына суретке назар аударсақ, бұл Кайымның жары Фархинұр еді. Асқар Тоқмағамбетті бастап Мұхтар Әуезұлы Семейге келеді. Өйткені мұндағы ойлары Абай туралы бір пьеса жазып, спектакль қою керек еді. Сондықтан Абайдың өскен ортасын білмекке Семейге келгенде жаңағы Мұхтар Омарханұлы Әуез кімге? Кайымның анасы Мақып Жамалға жаңа бұйымтай айтады. Жеңеше, бір ескіден қалған киімдеріңіз бар ма? Көрсетсеңіз дегенде, сол кезде өзі сонда 40-шы жыл мынау өзі қиын қыстау заман болса да, қайынысының бір ауыз сөзін жерге тастамай, сандығын түбін қопарып, жаңағы Мұхаметхан ақсақалдың жұбайы Мақып Жамал өзінің сандықтағы киімін киіп, және келіні Фархинұрға осы киімді кигізген екен. Бұл сурет содан қалған естелік. Келесі Абай мұрасының шарақшысы деп аталады. Жалпы Кайым туралы сөз болғанда біз Кайым тұлғасын Абай тұлғасына егіз ұғым ретінде қарастырамыз. Өйткені Абай мұрасының жинақталуына, Абай сөзінің жандануына, Абай сөзінің түленуіне, Абай музейінің қалыптасуына, Абай шығармаларының текстологиялығының дұрысталуына Кайымсыз елестету мүмкін емес. Яғни осы шаруалардың барлығында, қысқасы айтқанда Абай танудың тұтас өн бойында Кайым жүреді. Тіпті Мұхтар Әуезұлының Абай жол романын жазу, 4 томдық Абай жол романын жазуына да Кайымның көп септігі тиген, материалдар жинаған. Міне 1940 жылы Абайдың 100 жылдығын, туғанына 100 жылдығын тойлау арнайы комиссия құрылған кезде 24 жастағы Кайым соған ғалым хатшы болып, ғылыми хатшы болып сайланады. Бұл да Кайым тұлғасының Абайдағы Абайға қатысты қаншалық маңызды екенін айғақтаса керек. Осы музей құрылғанда 1941 жылы музей құрылған кезде Кайым ғылыми қызметкер болып музей
қабылданады. Ал 47-ші жылы Абай музейі ғылым академиясының құрамына өткен кезде, қарамағына берілген кезде Қайым Мұхамедханұлы сол музейдің директоры болып Абай музейінің жандануына өз үлесін қосады. Енді мысалы мына сурет сол 1948 жылы Қайым барлығының Абай ауданына экспедицияға шыққан кезін суреттейтін кезең. Мынау мысалы Абай музейінің мерейтойы сәтінен былай қарасаңыздар, бұның барлығы өткен тарих. Міне мынау Қайымды музей директорлығына тағайындау туралы қызметті хаттар 1947 жылы жазылған хаттар. Бұлардың барлығы оқушыларға ұлтқа қызмет ету идеясының мәнін ұғындыратын, жолын көрсететін, бағытын айшықтайтын үлкен маңызы бар экспонаттар. Біз Қайым тұлғасын Абай танудың алыбы деп атайтын мына ұяшықта Қайымның Абай музейін қалыптастырудағы еңбегіне, сол кезеңдегі рөліне біз тоқталдық. Мынаны қарасаңыздар, мысалы мына сурет бәрімізге тұтасымен таныс, жалпы қазақ халқына жақсы білетін, жақсы таныс суреттің бірі. Абай ұлдар Ақылбай және Тұрағұлмен бірге дейді. Ал енді осы суретті музей қорына өткізген Қайым болатын Мұхтар Әуезұлы осы суретті Қайымға беріп, Қайым оны музейдің жаңағы экспонат ретінде нөмірлеп, акт толтырып, осыны қабылдаған болатын. Және бұл бір сурет емес, Абай әулетіне қатысты мынанша, мысалы Тұрағұл Абайұлы үрім бұтағымен дейтін мына суреттер, мысалы Оспан Құнанбайұлы Дүтбайдың, одан кейін Мекайыл Абайұлының, Көкбай Жанатайұлының, Тұрағұл Абайұлы сияқты мына суреттердің барлығын осы қорға енгізген, экспонат ретінде тіркеген Қайым Мұхамедханұлы еді. Сондықтан Қайым Мұхамед, біз бүгін Абайды соншалықты ұлықтасақ, Абайдың өмір жолымен таныссақ, Абайды қазақ халқының маңызды аса бір руханиятының алып қазығы санайтын болсақ, міне осы жұмыстың басында, осы жұмыстың алғашқы қазығында осы Қайым Мұхамедханұлы тұрады. Оқушыларға осы дүниенің бәрін ұғындыра келіп, кез келген дүниенің артында еңбек жататынын, кез келген үлкен жетістіктің артында машақатты еңбек тұратынын біз түсіндіреміз. Сонда ғана оқушылар санасында әрбір жетістікке, әрбір келешек үлкен белеске еңбекпен, көп мехнатпен, көп күшпен жетуге болады дейтін бір ұғым, бір мән, өмірінің мәнін қалыптастырамыз. Қайым мұражайы осы тұрғыдан да оқушыларға тарихи маңызы сабақ беретін орын болуымен айрықша. Келесі бір кезең Абай мектебін жаңғыртқан дейді. Абай мектебін жаңғыртқан және Абай сөзін түлеткен дейтін екі ұяшықта да Абай мұрасына қатысты. Білесіздер, Қайым Абайдың ақындық мектебі дейтін үлкен мынау ғылымда жол қалыптастырған зерттеуші және осы Абайдың ақындық мектебі деген диссертациялық зерттеу үшін қуғынға ұшыраған, қудалау көрген, түрме азабын тартқан азамат. Сөйте тұра ол ешқашанда өзінің осы ұстанымынан айнымаған, алашқа адал ақ ниетінен танбаған. Тіпті Қайым Мұхамедханұлының өз сөзімен айтсақ, менің жаным алаш зиялыларының жанынан аяулы емес. Олар өмірден өткенде мен өзімді, жанымды күйттейтін, қорғайтын, кіммін дейтін, мәңге саятын, өзіне өмірлік осы ұстанымды алып жүрген азамат. Сондықтан бұл Қайым Мұхамедханұлының шығармашылығында әсіресе осы ұстаным анық көрініс табады. Абайдың ақындық мектебі деген үлкен ұғымды қалыптастырып, сол ғылыми бағытты анықтап берген осы Қайым Мұхамедханұлы болатын. Абай сөзін түлеткен дейтін келесі бөлім. Абайдың шығармаларында, жалпы қолжазбаларында, бертінге дейін жалпы жарық көрген еңбектерінде қателер көп болған. Өйткені көне қолжазбаларды оқитын мамандардың және олардың жаңағы үш күндеп кетуінен, не болмаса жаңағы бір қолжазбаның екінші, үшінші мәрте көшірілуінен ондағы кейбір сөздер жаңылыс, қате кеткен. Міне осы қатенің бәрін дұрыстап, осы қатенің барлығын бір өзі 48 Абай текстологиясына қатысты 48 қатені түзеткен
осы Қайым Мұхаметхан ұлы еді. Енді мына қарап тұрсаңыздар, мына жерде өзінің түзеткен, анықтама берген, дәйектеме берген, мәнін көрсеткен қол жазбаларының көшірмесі тұр. Осы арқылы да оқушылар Абай текстологиясына қатысты тың мәліметтерді, мәліметтерді осы ұяшықтан біле алады. 1951 жылы Қайым Мұхаметханұлының басына қара бұлт үйірілді. Өйткені Қайым Мұхаметханұлы өзі зерттеп жүрген, өзі әдеби айналымға енгізіп, соны әрмен қарай анықтап, айшықтап, таратып жүрген Абайдың ақындық мектебі деген диссертациясы үшін қудалауға ұшырады. 1951 жылы әдебиет және искусствода Абайдың шәкірттері туралы дейтін Сәбит Мұқановтың сыны басылды. Тура сондай «Приречистская правда» дейтін газетте алғашқы Қайымға қатысты шабуылдар басталды. Міне осы шабуылдардан кейін 1951 жылы 1 желтоқсанда Қайымды тұтқындау туралы ордерге бұйрық берілді, тағы Қайым тұтқындалды. Қайымның өзі ғана тұтқындалып қоймай, оның көптеген жазған еңбектері бірге тәркіленді. Аса өкініштісі, сол еңбектерден тек екі пара ғана қайтарылған. Қалған дүниенің барлығы, қалған үлкен қазынаның барлығы солай шұты күйлі жоғалған. Міне біз Қайымды тұтқындаған бұл жағдайдан біз тек қана Қайымның азап тартып қойғанымен қоймай, үлкен қазынадан, қазақ халқына керек, алашқа қажет үлкен қазынадан айырылғанында біз бағамдауға, пайымдауға пайымдай аламыз. Карлак және қаламгер деп атадық. Міне осыдан кейін, осы тұтқындаудан кейін Қайым Мұхаметханұлы жаңағы Карлакқа қамалады. Бірақ десе де мойымаған, қайтпайтын, қайсар мінезді Қайым, яғни Тұрсын Жұртбай ұстазымыздың сөзімен айтсақ, Қайым мінезді Қайым түрмеде жатып, сормаңдай Лиза дейтін Карамзиннен аудармасын жасайды. Жалпы түрме әдебиеті дейтін ұғым бар. Мысалы, Ахмет Байтұрсынұлының түрмеден абақтыдан жайсыз орын жоқ, бірақ онда да отырып жұмыс жасауға болады дейтін сөзі барын білеміз. Міне осы сөзді тағы бір дәлел деген іс жүзінде көрсеткен осы Қайым Мұхаметханұлы еді. Қайым Мұхаметханұлына қатысты Карлак және қаламгер дейтін бұл ұяшықта қарасаңыздар төбесінде парша хат тұр. Бұл парша хаттың паршасы, яғни баласы Жәнібектің Карлактағы әкесіне жазған хат еді. 1954 жылы 19 ақпанда осы хат жазылды және тура сол хаттың түп нұсқасы мына әйнектің ішінде сақталған. Яғни Қайым мұражайында оқушылар келіп осыдан 50 жыл бұрынғы, 70-80 жыл бұрынғы құжаттармен таныса алады. Бұл да оқушылардың тарихқа деген қызығушылығын оятып, тарихи танымын бекітіп, тарихи санасын қалыптастырады. Осы мақсатта музей сабақтары осы тұрғыдан оқушылардың кәдесіне пайдасына жарап жатыр. Алаш жолын жалғаған дейтін мына ұяшықта Қайымның жалпы алаш тануға қатысты еңбегі сөз болады. Қайым Мұхаметханұлы семей педагогикалық колледжінде ұзақ уақыт сабақ берген, өмір бойы сол жерде қызмет еткен адам, яғни ұстаздықтан ажырамаған. Қайым Мұхаметханұлы ең әуелі ұстаз, міне осы ұстаздық кезеңде Қайым Мұхаметханұлының сол кезеңінен сыр шертетін ұстаз және студенттер, Қайым Мұхаметхан жастар арасында ұстаз Қайым студенттермен бірге дейтін әр кезеңдегі суреттерінен біз Қайымның ұстаздық жолын тани аламыз. Осы алаш жолын жалғаған деген бөлікте тағы бір білетін дүниеміз, Қайым алғашқы мынау ақтаңдақты алаш тарихына қатысты, алаш есімдеріне қатысты ақтаңдақтарды ашқан тұлға, яғни көне құжаттардағы кейбір белгісіз есімдерді анықтап, өзінің мұрағаты арқылы соны қазақ әдебиетінде тағы басқа басылымдарда сол туралы материал жазып, алаш тануға үлкен үлес қосқан ғалым.
Yani Kayım Muhammed Kanolu özü de Alaş'tın közün görgün, özü de sol Alaş kayratkerlerin son tüyağı bola oturup, Alaş tanıdı bugünkü bizge kaytadın sabahtastırıp, jalgap ketti desek boladı. Kayım jane Kazak ziyalıları deyitin iki bölümde, Kayım'nın her kezeğinde, her vaxtlarda aralaskan, kuralaskan, dämdes bolğan, birge suhbattaskan, türlü kezeğinden sır şertetin suretler legi toptastırılgan. Bol jerde misalı Kayım Muhammed Khan'ın Aksilümen, Kayım Muhammed Khan'ın Jumağali Aqın, Jumağali Sayınmen, nemese Husni Khorlananın avtarı Estay Berkinbayolu men birge tüsken suretler var. Sonday Kayım'nın başka da halk aqını Nurlubek Baymuratovpen birge tüsken suret var. Bulardın barlığı Kayım ömürnin her kezeğinden, her şaqtarından sır şertetin, sır aŋgartatın, Kayım'nın Kazak ziyalılarımen karım-katnasın körsetetin, tüsündüretin, aşıqtaytın suretler. Sonuçtan bu suretlerdi körgen okuşlar da jaŋa mağlumat alıp, jüreklerine erekşe bir ötken dövrdün kezeğin turalı bilip jüredi. Misalı Husni Khorlananın okuşlarını bär biled, bırak sol änin avtarı Estay Berkinbayolu eken jäne onun Kayım Muhammed Khanolumen birge tüsken sureti barın körgenizde okuşlar taŋ tamaşa bolat. Sonda o sanın avtarı özü kisi ma, özü kisi özü kezeğinde jasadı ma, Kayım atamızmen birge suretke tüsüptü goy dep. Yağni kitaptağı okuğan, estigen, akparattık dünyalarının barlığı bul vizualde türde mıylarında kaytadan mıy talşıktarının jaŋırtuumen bul kaytadan akparatty tanımdık turgıda kökeyine kondura tüsedi. Müzeydinde dittegen maksatı, közdegen sanası osu. Sonduktan okuşlardan bunday küyün körgünde biz de qonamız. Ömürü önege söz ran, Abaydın inisi Alaştın hırısı deyitin iki bölükte Abaydın, Kayım Muhammed Khanolunun keyingi ömür kezeğin suretteledi. Keyingi memleketik selikka ye bolgan, türlü marapat körgen, yağni eñbeginin jemisin körgen mına tävelsiz zamanga kelip, tävelsiz Kazakstanga tabanı tiyip, sol kezeŋderdegi Abay tanuudan özünün ğumır boyu zerttegen, ğumır boyu tartkan keyde tipti, ğumır boyu şekken japasının da bir öteu qaytkan sätterinin kuwasi osı Abaydın inisi Alaştın hırısı deyitin kezeŋde. Misalı Abay audanının kurmetti azaматы retinde mına jerde jaŋa şapan kiyip marapatka ye bolup tursa, misal Kabanbay Batırdın 300 yıllığında Mağancıda 91 yılı tağda üstüne şapan çabıl at mingizgen. Mine osu sıyaqtı Kayım Muhammed Khan tuğana 100 yıl arnalgan poştalık markası, sonun hatı, memleketlik selikka ye bolganının anıktaytın kuvalikleri, Halkaralık Abay Akademiyasının altın medalimen marapatталганы, bulardın barlığı Kayım ömürünün keyingi Kayımның зейнет көрген, Kayımның өз шығармашылығынан халқының алдында бағасын алған бір жаймашуақ сондай кезеңнің куәсі осы ұяшық. Бұл музейдің ішінде біздің қорды байытып, салмағын арттырып тұрған бірнеше экспонаттар бар. Мысалы, мына домбыраны айтатын болсақ, бұл 91 жылы Kayım Muhammed Khan'ın 75 жасында Семей педагогикалық институтының шәкірттері, институттағы шәкірттері ұсынған домбыра, яғни Kayım'ның өзінің қолының табы қалған домбыра, немесе осыған қарсы бетке өтетін болсақ, мына жерде Kayım киген, Kayım тұтынған киімдері бар. Бұл да галстугымен, жейдесімен, костюм шалбарымен тұр. Бұл да марқұм Kayım Muhammed Khanolu өзі киген киім. Мына жақта ұстаған қол шатыры бар. Сонда мына кірген, тамашалаған, экскурсиялаған оқушылар айтады, мына сонда Kayım атамыз осыны киген ба, мына костюм әлі бар екен ғой. Сонда ол кісі қатты бір толқиды да, Kayım туралы, тұлғасы туралы айтқанда бұл бір өткен заман сияқты елестетеді. Енді бір 50 жылдың бертіндегі, осы 20-30 жылдың көлемінде Kayım'ның арамызда болғанын айтқанда олар таң тамаша болады. Қалай сонда олардың, оқушылардың ойында бір ұлтқа қызмет еткен адамдардың барлығы бір өмірден өтіп кеткен, ғасыр бұрын жасаған адам сияқтары сезіледі. Бірақ міне осы музейді аралағаннан кейін оларға ойынады, мен де осы атам сияқты болам, атам сияқты елге қызмет етем деп, қайтып қызмет етсем болады деп сұрап келіп,
жаңа бағыт-бағдар алып жататын оқушылар да бар. Біз бұл оқушыларды тыңдағанда сүйсінеміз, өйткені бұл музейдің маңызы да осында емес пе? Бұл музейдің жалпы алдына қойған нысанасы, мақсаты да осы жастарды отаншылдыққа, ұлтын сүюге, жеріне қызмет етуге тәрбиелеу болатын болса, міне осы оқушылардың осы жағдайынан кейін біздің де үмітіміз ақталғандай бір тамаша күйде боламыз. Мына арнайы бөлме Қайым Мұхамедханұлының жеке кабинеті ретінде жасақталған. Мұның алдындағы тұрған мысалы әрбір заттар, портфель, мынау лупа, одан кейін мына шапан, мына кітаптар, осылардың барлығы, суреттердің барлығы Қайым Мұхамедханұлының өзінің көзінің тірісінде тұтынған, істеткен, қолданған, пайдаланған, қолының табы қалған заттар. Біз осыны айтқан кездерде де оқушылар тебіренеді. Мына ұстап көріп, енді беті папканың сыртын ұстап көріп, мына Қайым ата ұстаған портфельме дейді, иә деп айтсақ бір күш алғандай бір әсерде болады. Міне сондықтан бұл музейдің бір өзге музейлерден ерекшелігі бізде нағыз сол тұлғаның өзі тұтынған, қолданған экспонаттардың, заттардың экспонаты ретінде музейімізде тұрғандығы болса керек.